Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар? Бүгінгі біздің жаңа тақырыбымыз 4-ші сабақ Бәйтерек поэмасының идеясы мен тақырыбы. Бүгінгі сабағымыздың мақсаты шығармадағы әдеби тілді құбылту мен айшықтаудың троп пен фигура түрлерін талдай отырып, автор стиліне баға беру. Бағалау критериіміз шығармадағы әдеби тілді құбылту мен айшықтаудың троп пен фигураның түрлерін талдай отырып, автор стиліне баға береміз. Сонымен бүгінгі біздің тақырыбымызға орай шығарманы поэмадан берілген үзіндіге сатылай кешенді талдау жасап көреміз. Бірінші, шығарманың тақырыбы Бәйтерек. Бәйтерек Айтұлының Бәйтерек поэмасының осылай аталуы, ол тәуелсіздіктің символы, елбасының өр тұлғасы екенін көрсетіп тұр. Тақырыбымыз Бәйтерек деп аталуының да үлкен мән мағына жатыр екен. Сонымен тек қана Бәйтерек Нұрсұлтан қаласының орталығында орналасқан үлкен алып ғимарат қана емес, сонымен қатар ол біздің тәуелсіздігіміздің символы, елбасымыздың өр тұлғасы екенін анықтап отырмыз. Екінші, шығарманың идеясы. Шығарманың идеясы Нұрсұлтан қаласы егеменді елдің жаңа қаласы, ал Бәйтерек монументі сол тәуелсіз еліміздің шынайы азаттық символы екенін көрсеткісі келеді. Автор тәуелсіздіктің бізге оңай келмегенін, елбасының арқасында жаңа қаланың негізі қаланып, әлем елі мойындайтын үлкен қалаға айналғанын мақтанышпен жырлап отыр. Жанрымыздың түрі Бәйтерек ол поэма. Яғни сіздер балалар білесіздер, бізде әдебиетте жанрдың түрлері өте көп. Соның бірі поэзияда поэма деген жанр бар. Яғни Бәйтерек шығармасы поэма жанрында жазылған. Енді шумақтардың санына келетін болсақ, сіздердің оқулықтарыңызда қарап отырсаңыздар, есептесеңіздер, шумақтың саны 30 екен. Балалар, шумақтың не екенін білесіздер, шумақ 4 тармақтан тұрады. Сонда 30 шумақты 4 тармаққа көбейткен кезде сәйкесінше 120 тармақ шығады. Енді бунақ санына келейік. Бунақ дегеніміз не? Және буынның саны қанша болады? Сіздерде Бәйтерек поэмасында бірінші шумағына назарларыңызды аударғым келіп отыр. Түбіне тіршіліктің тағдыры ие, тәңірдің құзырында бар дүние, қызыл тіл қара тасты балқытады, келгендей қыл-қобыздай зар күйіне. Енді қараңыздар, бірінші, екінші тармағынан назар аударсақ, мен не жерде буын санына бөліп қойдым. Яғни бұл жерде қанша буын бар екенін тұсына жазып қойдым. Түбіне тіршіліктің тағдыр ие, яғни 10 буын саны шықты. Сәйкесінше осы жерде 3 бунақ. Бунақ қайдан шығады? Бунақ тармақтағы буындардың ырғағы, яғни сөздердің үндесуі. Қарасаңыздар, түбіне тіршіліктің тағдыры ие. Мен осы жерде 3 бунақты көрсетем. Неліктен? Өйткені түбіне деген сөзіміз бір бунақ, тіршіліктің деген сөзіміз бір бунақ, тағдыр ие 3-ші бунақ болады. Өйткені біз өлеңді оқыған кезде кейбір сөздерді қосып кетіп, бір бунақты шығарады екенбіз. Яғни тағдыр және ие деген сөз бірге қосылып, бір бунақ санын құрап тұр. Екінші тармаққа назар аударатын болсаңыздар, тәңірдің құзырында бар дүние. Бұл жерде де бірінші тармақтағыдай 10 буын саны шығып тұр, және де 3 бунақ. Бунақ қайдан шықты? Тәңірдің құзырында бар дүние. Бұл жерде де дәл солай, тәңірдің бір бунақ, құзырында бір бунақ, бар дүние екеуі қосылады дағыны 3-ші бунақты құрайды екен. Сонымен біз бунақтың саны бұл жерде 3 бунақ екенін анықтап отырмыз. Буынның саны 10-11 буын екенін есептеп отырмыз. Енді ұйқастың түріне келейік. Балалар, сіздер алдында шығармада талдаған кезде бірнеше қазақ әдебиетінде ұйқастың түрлері бар екен білесіздер. Яғни қара өлең,
шұбыртпалы ұйқас, кезекті ұйқас, шалыс ұйқас деген түрлері бар. Енді Бәйтерек поэмасындағы бірінші шумаққа назар аударсаңыздар. Түбіне тіршіліктің тағдыры е, тәңірдің құзырында бар дүние. Яғни екі ұқсас ұйқасты көріп отырмыз тармақта. Қызыл тіл қара тасты балқытады. Міне үшінші тармағымызда ұйқастың кішкене түрі өзгерді. Келгенде қылқобыздай зар күйіне. Яғни бұл жерде қарап отырсаңыздар, шумақта А, Б, А. Яғни бұл жерде қара өлең ұйқасын байқап отырмыз. Алдыңғы сабақтарда мен сіздерге айтқан болатынмын. Қазақтың көптеген ақындарының өлеңі көбінесе қара өлең ұйқасында жазылған. Енді келесі талдайтын мағынамыз ол тіл байлығы. Жалпы тіл байлығы деген кезде әрбір ақын жазушының қолданатын өзіндік сөздері болады. Ол сөздер әртүрлі мағынаны беру мүмкін. Яғни қазақ тілінде полисемия деген сөз бар. Яғни бір сөздің бірнеше мағынаға ие болуы. Бірінші шумақта қарап отырсаңыздар, автор дүние деген сөзді пайдаланып тұр. Осы дүние деген сөзді біздер әртүрлі мағынада танимыз. Сөздікте дүние сөзі ғалам, бүкіл әлем, жер жүзі деген мағынаны береді екен. Сонда осы жердегі тармаққа қарайтын болсаңыздар, тәңірдің құзырында бар дүние. Яғни автор жаратқанның қолында екенін, бүкіл дүниенің және де бүкіл әлемді жаратушы күш иесі екенін меңзеп тұр осы жерде. Ол тіл байлығымызда. Яғни бұндай сөздер өте көп болуы мүмкін. Дүние, жалпы әлем деген сөздер, тағы да бір тіл деген сөздерді көбінесе әртүрлі мағынада қолдана беретін кезіміз болады екен. Яғни ол автордың өзінің сөз саптауына байланысты. Келесі талдайтын мағынамыз ол көркемдегіш құралдар. Яғни автор өз шығармасында көптеген көркемдегіш құралдарды пайдаланып отырғанын байқаймыз. Несіпбек Айтұлының шығармасында қызыл тіл қара тасты балқытады деген тармағын оқып қалдым. Осы жерде сіздерге талдап өтейін. Қызыл тіл деген ол бізде метафора екен. Қара тас та метафора. Яғни бұл жерде автор қызыл тіл деп отырғанымыз адамның тілі, яғни жылы сөзі, қара тас бұл адамның эмоциясы, яғни бір негативті эмоцияларды жылы сөздер, жалынды сөздермен емдеуге болатынын айтып отыр. Яғни метафораны өте сәтті қолданып отыр деген сөз. Сонымен балалар, біз қазір сіздермен бірге шығарманы сатылай кешенді талдау жасап көрдік. Әрбір шығарманы өткен кезде, яғни ақындардың шығармаларын, өлеңдерін, поэмаларын өткен кезде дәл осылай талдап, біз шығарманың құрылымын біліп алуымызға болады екен. Енді сіздерге берілетін үй тапсырмасы. Біздің жаңа тақырыбымызға орай біз шығармадағы әдеби тілді құбылту мен айшықтаудың троп және фигура түрлерін талдай отырып, автор стиліне баға беру керек болатынымыз. Үй тапсырмасы дәл осы мақсатымызға байланысты болады. Үй тапсырмасы сіздердің оқулықтарыңызда 213 бет 4-ші тапсырма, 214 бет 8-ші тапсырма. 4-ші тапсырмаға назар аударсаңыздар, берілген үзінділерден айшықтау түрлерін тауып талда. Яғни айшықтаудың түрлері ол шендестіру, антитеза, қайталау, параллелизм, риторикалық сұрақ-жауап, дауыс ырғағы тағы басқалар жатады. Мысалы, сүрінбес су төгілмес тілім жорға, атасы ақпа жырдың пірім қолда, шақырып әруағыңды атыңдатып, өзіңе сиынбаған күнім бар ма? Осы жерде автордың риторикалық сұрақ қойып тұрғанын байқап отырмыз. Және де ол осы сұраққа өзі жауап беріп тұрғанын көріп отырмыз. Яғни, өзіңе сиынбаған күнім бар ма деп риторикалық сұрақ қойып,
яғни ол жерде не үшін сыйынбаған, яғни шақырып әруағыңды атыңды атап, және де менің осы жырымды пірім қолдады деп отырғаны, белгілі бір әулиелерге, пірлерге сеніп тұрғанын, және де оның не үшін сеніп тұрғанын риторикалық сұрақ арқылы автор осындай айшықтаудың түрлерін қолданған екен. Сіздерде 4-ші тапсырмада беріліп отырған үзінділерді қарап отырасыздар дағыны, осы айшықтаудың түрлерін анықтайсыздар. Сонымен қатар 8-ші тапсырмаға назар аударсаңыздар, поэмадан алынған үзіндіні талдап, құбылтудың түрлерін тауып, автор стиліне баға бересіздер. Мысалы, сіздерде беріліп отырған үзіндіде естемей бумын қаған күлтегінге жетеді адамзатта кім тегінде, тасқа ойып жазып кеткен өсиеті қасқайып қара жердің тұр бетінде. Сіздерге мысалын келтіріп отырмын. Яғни бұл жерде қара жер деген сөзді автор өте сәтті метафора пайдаланып отыр. Яғни қара жер деген сөзді қара деген сөзді жер сөзіне тіркестіру арқылы қасиетті жер ана деген ұғымды түсіндіріп тұр. Балалар, біздер алдыңғы тақырыптарда құбылтудың бірнеше түрлерін кітаптарыңызда өткен боласыздар. Сіздер сол бетті қайтадан ашып, қайталап, троптың түрлерін осы берілген үзіндіден табасыздар. 197-ші бетте құбылту троп түрлері деген тақырыпты өткен болатыныз. Қарап шығамыз. Метонимия, синекдоха, метафора, аллегория, символ, гипербола, және де литота, ирония, кейіптеу деген түрлерін тауып, осы үзіндіден талдайтын боласыздар. Кестені дәптерлеріңізге сызып, және де троптың түрлерін және автор стиліне баға беретін боласыздар. Яғни дескрипторларыңыз, көркемдегіш құралдарды жинақтайсыздар, анықтайсыздар және автор стиліне баға бересіздер. Осы презентацияны мен Google Classroomға салатын боламын, және де осы видеосабағымыздың үзіндісінде салатын боламын. Сұрақтарыңыз болса, сол Google Classroomда маған комментарий ретінде сұрап жазсаңыздар болады. Бүгінгі сабағымыз аяқталды. Қош, сау болыңыздар.